YouTube'da ашық қылсам. Магнумге қарсы бойкот әлі де жалғасады. Тінін Магнумға бойкот. Магнумдаумен басқа да. Магнумге бойкот деген. Магнум құрны қадір. Магнум компаниясы қызметкерді жұмыстан шығарды. Ал Магнумға да обал жоқ. Или бойкот сети супермаркетов Magnum после скандала. Магнумға салынған бойкот деп. Магнум, мына бойкот сабақ болсын сағанда. С бойкотом Магнума. Жаппай Magnum супермаркетіне бойкот жариялап жатыр. Тіпті қаладағы дүркіреп тұр. Магнум. Басымша ауыртпай ақ қойыншы, бұл халық тағы да бір нәрсені шулап атқан бұлар деп қанша тыңдамайын десем де қайта шығай береді. Магнум, бойкот, Магнум. Амал жоқ, бұл не болып отыр екен деп қарауға мәжбүр болдым енді. Бір қарасам, Магнум түсінбедім. Бір қазақ пен екінші қазақ бір-біріне қырылысып қалған. Ол барады да Магнумға барып тиеді. Соңында бір қазақ пен екі қазақ, былай қарасам, білмеймін, екі қазақ бір-бірімен қырылысып жатыр. Мен бұны бұрын теңізде жұмыс жасап жүргенде білетінмін. Қазақ компаниялар өзінің жұмысшыларына айлығын бермейді уақытында. Жуынатын жерлері жоқ, кір болып сасып келіп жатамыз. Мен жұмыс жасадым ол жерде. Күнде бойкот жасайды өзінің хозяиндарына. Қазақ фирмаларда бойкот қана бар болатын. Бойкот несіз, бойкот деп отырып. Бунт болатын да, көтеріс қат. Жұмысқа бармай қояды, топ болып, қарсы шығады, митинг шығады. Қазақ фирмалар ғана ол ең соңында барды да, ол түріктерді барын бітшін шығарды. Сенім құрылыс дегенде түріктер бір кішкене бір не то сөз сөйлеп қояды. Әрине халықтың арасында әртүрлі адамдар болады ғой. Түріктерді қырып салады сол теңізде. Бұл бірақ түріктердің мәселесі емес негізі. Қазақтың мәселелері бір-бірлеріне деген өшпенділіктің кесірі бар да түрікке барып келеді. Содан барып алады мәселені. Сосын бір жерде өлең жүріп жатыр, осы теңізге қатысты екен. Түріктерді біз бүйттік, түріктерді сөйттік, намыс біздің қазақтардан мықты намысын аяққа бастырмайды. Мен таң қалдым. О мезгілде түріктерге жезөкше қыздарды қазақтар әкелетін, сыртқа басқа ұлттар әкеліп бермейтін, қазақтар әкеліп сатқанына, қыздарды әкеліп ортадан ақша тапқанына қазақтар мәз болатын. Оны ол айтады, біз қыздарымызды аяққа таптатпаймыз, намыс. Білмеймін, бұл жерде мен ол жігіттерге өздері айттым, теңізде бунтке қатысқан ол жерде негізгі виноват түріктер емес еді ғой дедім да, қазақтың фирмалары өзі еді ғой, қазақ басшылары еді ғой виноват дедім мен. Айттым ол жерде. Бұл неге мұнан мәз болып тыңдап отырсыңдар дедім. Бұл өтірік нәрсе ғой сендерге айтып отқан нәрсенің бәрі дедім. Екі қазақ осындай бір қырылысып қалған мезгілде осыншама бойкот деп бүткіл мына қазақ әлемі айқайлап жатыр да, бірақ адамзаттың біздің ұрпағымызға балта шауып жатқан біздің ұрпағымызға. Адамзатты азғырып жатқан, азғындыққа апарып жатқан, семьяларды талқандап жатқан, жесір қалдырып жатқан, жетім қалдырып жатқан, авария болып жатқан, бір-бір дос пен досты дұшпан қылып жатқан, мына араққа ешкім бойкот жарияламайды. Бұны айтсаң бәрі айтады, рас, сөзің жаны бар, рас. Бірақ бірде-бір адам тұрып бойкот жарияламайды. Мына ананы қараш, шырылдап жатыр. Бейшара баласы не болды? Айтшы, мына баласының не болғанын көрдің ба? Мына ананың шырылдаған. Құлағы естиді ғой адамның, демек жүрегі сезбейді деген сөз да. Мынаны тыңдаңдаршы. Айналып кетейін. Бәрін құртқанда мынаны құртпадыңдар ғой. Мынаның көзін құртыңдаршы, айналайын. Ақша таппаса таппайды, балалар байдан шығып келіп, осыны құшақтап жататын болды. Біреудің жұмысын істеп келеміз дейді, осыған тойып келеді. Үш тараптың бәрін жасап жатсыңдар, мынаның көзін құртыңдаршы, айналайын. Осының көзін тоқ қалдырмай құртыңдар, Құдай үшін. Құртыңдар осыны. Шығармаған заң жоқ қой, осыны алып тастаңдаршы.